Саламатсыздар ма? Түркістан облысы Ордабасы ауданы Амангелді атындағы жалпы орта мектебі химия пәнінің мұғалімі Ауқатова Гүлсінет. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы 14-ші топ элементтері, кремний және оның қосылыстары, қолдану аймағы мен маңызы. 9-ші көрсетілім алмаз, кремний, кремний диоксиді мен кремний карбидінің кристалл торының модельдері. Сабақтың оқу мақсаты. Кремнийдің қолданылу аймағын және оның жартылай өткізгіш ретінде қолданылуын түсіндіру, кремний оның диоксиді мен карбидіндегі химиялық байланыс түрін және кристалдық тор түрін сипаттау, кремний мен оның қосылыстарының негізгі химиялық қасиеттерін сипаттау және реакция теңдеулерін құрастыру. Осыған сәйкес біз сабақ мақсатына тоқталамыз. Кремнийдің қолданылу аймағы мен оның жартылай өткізгіш ретінде қолданылуын түсіндіре алады. Кремний оның диоксиді мен карбидіндегі химиялық байланыс түрін және кристалдық торын сипаттай алады. Кремний мен оның қосылыстарының негізгі химиялық қасиеттерін сипаттау және реакция теңдеулерін құрастыра алады. Ол сабақты бастамас үшін біз алдымен үй тапсырмасына тоқталып өтейік. Оқушылар көріп тұрғандарындай слайд бойынша үй тапсырмасына шолу жасаймыз. Я, оқушылар, рахмет. Көріп тұрғандарындай, өсімдіктің өсуіне қажетті қоректік элементтерге бізде азот, фосфор, калий жатады екен. Соған сәйкес, көп мөлшерде жұмсалатын элементтерді макроэлементтер деп атайды екен. Аз жұмсалатындарға микроэлементтер деп атайды екен. Өсімдікке қажетті қорек зат ретінде қолданылатын заттарды тыңайтқыштар деп атайды екен. Ол тыңайтқыштар құрамына қарай азотты, фосфорлы, калийлі болып бөледі екен. Олар бізде минералды тыңайтқышты құрайды екен. Рахмет, келесі азоттың табиғаттағы айналымы бойынша өз ойымызды ортаға салайық. Рахмет, балалар, азоттың табиғаттағы айналымы туралы жалпы мәліметтерді алдық. Келесі, біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз кремний және оның қосылыстары. Алдымен біз периодтық жүйедегі орнына тоқталамыз, жалпы сипаттама береміз. Сонымен кейін барып, біз ашылу тарихына тоқталамыз. Түр өзгерісі және таралу бойынша біз ой күмбезін жасаймыз. Ойдың қазығында біз осы кремнийдің қосылыстарын қандай әдістермен алуға болатынан тоқталамыз. Ойдың желісінде кремнийдің қосылыстары мен кремний элементінің қасиеттеріне тоқталады екенбіз. Ал ой өріміне келген кезде оның реакция теңдеулерін жаза біліп, және оның қолданылуы мен маңызына тоқталады екенбіз. Сонымен кремнийдің периодтық жүйесі бойынша жалпы сипаттаманы кім айтады екен? Я, кремний 3-ші периодтың элементі, оның салыстырма атомдық массасы 28-ге тең, 4-ші топтың негізгі топшасының элементі екен. Кремнийдің 3-ші периодта орналасқандықтан кремнийде 3 электрондық қабат болады. 1-ші қабатта 2 электрон, 2-ші қабатта 8 электрон, 3-ші қабатта 4 электрон болады екен. Оның сыртқы конфигурациясы 3s2, 3p2-мен аяқталады екен. Кремень тас деген сөзден шыққан. Оны 1824 жылы Берцелиус алған екен. Оның қалыпты күйіндегісі электрондық конфигурациясы 3p2, 3t0 болады. Ол кезде кремний 2 деген валенттілікті көрсетеді. Ал қозған күйінде ода 3s1 және 3p3 болады екен. Осыған сәйкес оның тотығу дәрежелері минус 4, жеке тұрғанда 0-ді, қосылыстарында плюс 2 және плюс 4 деген тотығу дәрежені көрсетеді екен. Ашылу тарихына тоқталатын болсақ, кремнийді алғаш рет 1811 жылы Гей-Люссак пен Тенар ашқан екен. 1824-25 жылдары швед химигі Берцелиус фторлы кремнийді калиймен тотықсыздандыра отырып алса, ал 1865 жылы орыс ғалымы Бекетов 4 хлорлы кремниймен мырышты әрекеттестіріп жеке бөліп алған екен. Кремнийдің аллотропиялық модификациясына тоқталатын болсақ, аморфты және кристалды деген екі түрі болады екен. Аморфты түрі жартылай өткізгіштік қасиеті болады.
Қоңыр ұнтақ зат, оның тығыздығы 2,33 грамм сантиметр кубқа тең болады екен. Кристалдыққа қарағанда оның белсенділік болады. Балқу температурасы 1415 Цельсий градусты көрсетеді. Алмас тектес құрылысты болады екен. Келесі. Кристалды модификациясында қара сұр түсті металдық жылтыры болады екен. Суретте көріп тұрғандағыларындай оның металдық жылтыры болады екен. Табиғатта таралуына тоқталатын болсақ, кремний жер қыртысында оттектен кейін екінші орын алатын жер қыртысының 28% құрайтын элемент екен. Ең көп тараған қосылыстарына кремнезион, саз, топырақ жатады, ал агат, яшма, аметист, хальцедон деген кремний оксидінің түрлері де кездеседі екен. Мына суреттен көріп тұрғандарлай яшманың түрлерін көрулеріне болады. Табиғатта, тірі табиғаттағы кремнийді тоқталатын болсақ, бұл беріктікпен біркелкілік қасиет береді екен. Дақылдардың сабақтарында, құстың қауырсынына, көбелектердің қанаттарына, балықтың қабыршағына, жануардың жүніне және қоңыздардың қабығына беріктікпен біркелкілік қасиетті береді екен. Алмуына тоқталатын болсақ, кремний зертханада құмға магнийді әрекеттестіру арқылы кремнийді алуға болады. Ал өндірісте кремнийдің диоксидіне көмірмен қосу арқылы ыстық пеште кремнийді алуға болады екен. Химиялық қасиеттеріне тоқталатын болсақ, кремний жай заттармен әрекеттеседі. Соның ішінде оттекпен әрекеттесіп кремний диоксидін түзеді. Ал фтормен әрекеттесіп кремний тетрафторидін түзеді, немесе кремний фторидті түзіледі. Кремний көміртекпен карбарунт деген қатты затты түзеді екен. Ал металдардың ішінде магниймен әрекеттессе силицит түзіледі екен. Яғни металдармен әрекеттескенде түзілген затын силициттер деп атайды екен. Күрделі заттармен әрекеттескенде кремний сілті ерітіндісімен әрекеттескенде сутек газын бөле отырып силикатты түзеді екен. Қолданылуына тоқталатын болсақ, кремний әртүрлі жағдайларда қолданыста болады екен. Ол әшекей бұйымдар жасау кезінде, кварцтық лампалар алу кезінде, құрылыс материалдары ретінде, қопарғыш заттар алу кезінде, дәрі-дәрмектер алу кезінде, түрлі бұйымдарды алу кезінде қолданылады екен. Көріп тұрғандағыларындай кремний қандай жағдайда қолданылатынын көріп тұрсыңдар. Мінекей жартылай өткізгіш ретінде, электротехникада қолданылады екен, болат өндірісінде қолданылады екен. Ал кремнийдің диоксиді бұл керамика өндірісінде қолданылады екен, шыны өндірісінде қолданылады екен және құрылыста қолданылады екен. Ал сонымен біз бүгінгі алған білімдерімізді жинақтай отырып, химиялық лато айдарында көп нүктенің орнында жетіспейтін қосылыстарды анықтайтын боламыз. Я, оқушылар, біз қазір химиялық лато ойынында көп нүктенің орнында жетіспейтін қосылыстарды анықтадық. Келесі Штерман реакциясына әдісіне тоқталатын болсақ, мына суретте көріп отырғандарындай, қандай заттармен кремний әрекеттеседі? Бұл агрегатты күйіне байланысты заттар. Бірінші суретте қандай қосылыстар? Бұл заттың агрегаттық үш күйі қатты, сұйық, газ күйіндегі заттардың қайсымен әрекеттеседі екен? Я, оқушылар, мысалға кремний газ күйінде оттекпен әрекеттеседі, қатты күйде көміртекпен әрекеттеседі, карбарунт деген қатты зат түзеді дедік. Яғни біз Штерман реакциясын жүзеге асырдық. Сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылай отырып, кері байланыс жасасақ, біз жетістік баспалдағы арқылы бүгінгі сабақтағы жеткен жетістігімізді айтамыз. Жақсы, рахмет оқушылар, біз кері байланыс жасадық. Сонымен бізге үйге тапсырма, бізде осы кремний қосылыстарын оқу болып табылады. Бүгінгі сабаққа атсалысқандарыңа рахмет, сау болыңыздар, назарларыңызға рахмет.